Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Чер Айсберг. Бүгін менің арнамда Биплей турнирінде қалай топ алғанымызды, жүлде қоры 10 мың алмаз ұтқанымызды көретін боласыздар. Ең алдымен айтқым келетіні, қазіргі TeamSpeak'те видеолар тек қана Биплей турнирінде отборда. Финалда неге түсірмедім? Өйткені командам бұған қарсы болды. Финалда TeamSpeak, яғни видео түсіруге. Өйткені әр турнирда финалда әр команда барлық күшімен және де басқа нәрселерге алаңдамауы тиіс. Сондықтан да мен тек қана отборда видео TeamSpeak түсірген болатынмын. Мойындайтын жағдай, мен отборда, яғни барлық күшімді салып, командамды алға итерген болатынмын, финалға жеткізген болатынмын өзім. Финалда білмеймін, финалға келгеннен кейін өз ойынымды көрсете алмай, қатты ойнай алмадым. Финалда өз командам мені көтерді бірінші орынға дейін. Өз командам өте алғысым шексіз. Қатты мұңаймаймын, бірақ та бір жағынан өте обидно болды, өйткені отборда өзім ойнап, өзім ойынымды көрсетіп, бәрін өлтірген болатынмын, бірақ та стрим болған жоқ, ешкім көрген жоқ. Ал финалда өз ойымды көрсете алмадым, жинақы болмадым ба, жиналмай ойнадым ба, әйтеуір мандражбен ойнадым ба, әйтеуір өз ойымды көрсете алмадым. Оған қатты обидно болды бір жағынан. Бірақ та бірінші орын алып, Fast Cupқа өттік. Жүлде қоры 2 миллион. Турнир Биплейнда ертең, 15 шілдеде болады. Сіздерді күтемін, қолдауларыңызды да күтемін. Созбай ақ қояйын, кеттік. Сен дауысың не шығып жатыр андай? Жақында ма, алыста ма, келе бердім. Жоқ, оны біліп тұрмын ғой, просто айтып отқаным ғой. Олар алдымда кетіп жатыр мен. Жігіттер, кеттік, арттарынан барайықшы без тихаря. Жүр, жүр, жүр. Төртеу кетіп жатыр алдымда, үшеу, төртеуі де, скорее всего. Тез, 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 бәке, қалмаңдаршы, брат, кеттік. Жүр, жүр, атпаймын, атпаймын, аға, керек емес. Арттарынан асықпай атамыз. Тауға барайықшы, тауға. Олар қазір тауып контейнерға түседі стопудово. Байқа, күтіп алмас құшын сыйла, motherfucker. Oh shit, oh shit деп жатсаң. Кетіп жатыр, ана мост жаққа кетіп жатыр, соңғысына атайық, кеттік. Ат, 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 ат. Полный атайық, атайық. Нок деші, пожалуйста, бір жақсы жаңалық естейікші. Нок біреу тағы да. Біреу нок. Қайсында екі адам нок па? Е, вагондар жақта біреу бар, е, көк затта. Вагондар жақта? Е, Н 15, соңғы көк завон. А, айсбергтің алдында. Ламай көп бұл. Атпа, айт, атпа, айт, атпа. Мә, катана. Шығу керек сияқты бізге, жігіттер. Асығудың керек емес деп ойлаймын. Қай жерде, қай жерде? А, бір горкада көрдім. 99. Ай, блин, подставился. Всё, хорош. Асықпа, асықпа, брат, сен қойшы тағы. Отойди, отойди. Ему. Нок, нок, нок. Добил. Бля, ана басым күтіп жүрді ғой, ебать анасы. Тағы жерде бар. Добил, брат. Последний қалды. Ар жақта ол, таудан ар жағына қашып кетті. Қуайын ба әлде? Кете берсін, кете берсін. Баса. Менде 15 стенка бар, жігіттер. Е, Е, тауда адам. Стенка, стенка қой, стенка қой, стенка қой, стенка, стенка. Прикройте. Мен баратыр, мен Е, баратыр. біреудің басы жалт етсем. Нок болса айтыңдар, ашып түсең. А, ноганда біреу, походу. Пойдём. Екеуі ноганда, кір ана. Айтпайсың ба, ебаный. Е, айсберг құлатып отырсың. Мен емес. Айсқа сен қойшы. Айсқа сен қойшы. Нок, нок. Болды ма? Ана жерге инфо айтшы, еба, нок деп. Жол, жолда жүріп, аттан жолда жүріп. Мына жерде не бар, көрінбейтін жер бар, осы жерде, жоғары қарай көрінбейді. Ой, жоқ қой, мына жер ме? Қай жерде? Айт, айт. Нок. Клёвый. Бля, глушак сатпай ақ қойшы. Нок, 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 анда бір нокта. Екеуі, екеуі нок, екеуі нок, екеуі нок. Кетеміз ба? Кет, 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 кет. Ана стенканы қаяққа қойып кеткен аш, біреу үстіне атып жатыр мен. Айтсақ қой екеуміз. Неге? Сен астына түсте, астын түсте. Мен жаққа плазмада просто Не жоқ, патрон жоқ менде. Болды, болды. Көмектесе берсін балдарға. Дрон жеп жүрдім мен жақта, если что. Красавчик қай жерде? Мына жақтан да көмектесіп жатыр сендерге. Сол жақтан, мен жақтан атып жатыр біреулер. Сол, сол көмектесіп жатыр сендерге. Оқып қалмаңдаршы. Ля, айсберг. Хорош. Хорош. Лаучинде үш адам болған сияқты сол. Сейф еще айсберг маған келе аласың. Нок, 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 біреу нок. Айсберг келмейсің ба? Жақсы, похуй. Ана жерде екеуі нок. Мен бекер көтермей ана килл санап кеттім. Граната атамын, граната атамын. Күте тұршы, күте тұршы. Купол кетті, купол кетті, гранат. Хорош. О, Хорош. Последний. бір первый этажда адам. Нулевый. Екі тип көріп тастадым. Зазон күтіп алды, болды. Төртінші ролик. Ана не деп отыр ана? Қысылып отыр гранатамен, граната жіберсең болады. Лучше. Там киллді бола жасамасы. Изи, той. Адам, иди адам. Ойбай, басына жатады, прикинь. Базар. Жетінші командасы бар. Айбай, Да, стенкісі жоқ мынаның. Ашамай жатыр. Так, ой, хорош, топ екіге шейін тащып кетті. Принц. Е. МВП. Бәке. Эх, Элита бізде топ бір. Красавчик. Иә. Вак, Бәке, Дони, Айсберг. Так, бұлар бізде 10 киллмен топ бір алды. Мықты, мықты. Топ екіні бізде Ой, пара пара кәдімгідей потный ойындардың бәрі болып отыр ғой. Да, элиталар жестко. Айтып ғой жестко ойнайды деп. А так қарап отырсаң ол бүткіл. Е, басқа элита ол, сен Ой. айтқан элита емес. Зарядта Айсберг болдың ба? туралы. Ну и что, басқа болса да элиталар мықты ойнайды. А, сен в общем элиталарғасың ба, короче, любой. Да. Стрим жабылуда. Төрт команда тірі, бес ойыншы тірі, не бәле. Топ екіге бой. Ә, Вак минус болып А қалды. жоқ. Сегін біреуді алып кетті, Ә, бір килл. зря, Бір зря, килл алып зря кетті. кірді Вак. Иә, алып кетті. 11. Бәке Ка минус 11 сонда. топ бір кетсе. Шөп болып, Зоннан өліп қалды Бәке. шөп болып топ бір кетсе да. Так, бірге бір көреміз. Бір гранатасы бар жетпейді екен. Қате, қате, ерте лақтыр. Зона. Бәрін Зонада шешетін зона стенка бар қазір. ма екен? А, бар екен, бар екен. Еще лутать етейін деп отыр. Айба, гранаталар лақтыра бастаса жаман ғой. Мхм. Иә, граната бар сияқты. Пулемет алып алған ғой ол. СНС-қа шақырып жатыр анан. Граната ұстай ма екен, әлде зона шеше ма бәрін? Оппаны. Пулеметпен. Ой, Ай-яй-яй. хорош, әдемі өттер. Прям тамаша ойын көрсетті мынау бала. МВП. Бәке. Тағы да солар алды. Айсберг, Бәке, Дони, Вак. Құтты болсын тағы да топ бірлерін, керемет. Екінші Прям ойында да. өмірлері рахат екен. Әдемі ойнап жатыр. Так, 10 киллмен топ 1, топ 2-лер Ё-моё, не деген дальность надо Дониға. Дастиш құлады и бірден добить етілді. Ошибканы кешірмейді. Құладың ба, бірден өлесің. Қайсар тоже добить етілу керек. Бәрі өте жылдам. Жетілер енді задний вверх қашады. Амалдан Бұлар енді Амалы екі жоқ. катка топ бір алғандар енді. Ошибка жасамайды ау ондай. Субмарин. Машина командың. Мә, төртке. Бұл жақта, ё-моё, 12 орында қазақ Е, ма, бро, 13 фламингтар поинт. База жоқ. Вообще шанс Ну, олар қалған біздер Ясин. жеңіп тастапты ғой. Найт Рейд. Ал 11 екі орында, мен үштің 21 поинтпен арасында тұр ғой. тек қана екі ақ поинт. Топ 4-тің Ал- жалқалы ғой. Осындай болды енді біздің фаскап ойындарымыз аяқталды және де бізде жеңімпаздар: үшінші орынды алған үшінші командадағы команда Team деп аталады, ал екінші орында алған бізде SV Original, бірінші орынды алған бізде Фламинг командасы 101 поинтты алады. Құттықтаймыз орын алған командаларды. Поинт 101 прям кәдімгі, ё-моё. Базар нет. Шанс қалдырмады Копар, вообще, Юсип, красавчик. Бруях, Элита. Соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. 10 минут бойы қарап отырып, до конца қарағандарыңыз үшін алғысым шексіз. Енді ертең 15 шілде күні, яғни ертең Биплей арнасында сіздерді күтемін. Өйткені ол турнирде өте қиын болады, өте плотный болады, өйткені анда кілең өте мықты командалар, мықты соперниктар болатын болады. Ол жақта бүкіл күшімді көрсетемін деп ойлаймын. Бүкіл жиналып, дайындалып, да, 100%-мен ойнаймын деп ойлаймын. Сіздерді күтемін. Лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.